Белгілі болғанша, Россия дәулеттен көп санлы милләтләр тәшкил итә. Бүгінгі күнде алар федерацияның негізі болып тұра. Елде 193 милләт вәкілі яши, алар 277 тілде, шул есептен диалектларда аралаша. Белгілі, Россия халқын 82% рус милләтін тәшкил итә. Елдің дә түп тілінің дәулет тілі, рус тілі болу табиғи хәл. Шулай да Россияның иң юғары норматив хукуки актына бір халыққа ғана, бір тілге ғана айрым саяси статус беру, қайсы яқтан қарасаң да, ғадыл іш түгіл деп санайм. Бұл менің фикірім ғана түгіл. Өз язмышына бетарап болмаған милли республикаларының да фикірі шундай. Келешекте еліміз жетекшілері әлігі түзетмелер негізінде қабыл етілешек законларда милли республикаларының да мәнфағатларын ескеп, есепке алырлар деп шын көңілден үмітленеміз. Құрметті депутаттар, шығышымны лирик шегініш білен тамамдайсы келе. Президент қаршындағы Милләтара мүнәсәбәтләр советы әғзасы Маргарита Ленге рус тілінің язмышын қайғыртып, Библиядегі Вавилон башшысы турында риваятның вақиғасы қабатланмасын деп, шуны мисалға кетірі. Әйтелігі шундай. Всемирный потоптан соң жер жүзінде бір ғана халық, һәм бұл халық бір тілде ғана сөйлесуге тиіш болған. Алар Вавилон шәһәрін түзіп, көкке ашқан башында түзерге ниетлегендер. Әмма бог тарафынан башқа түрлі ферман килә. Ол бұл шул халыққа түрлі тілдерде сөйлесуге әмір бере. Шулай дүнияға көп тілділік барлыққа килә. Әлбәттә, кеше бір-бірсін аңламай башлай. Шәһәр түзелеше туктала, һәм бу халык бөтен дөнья буйлап сибелә. Күрәсең, госпожа Ленина шул турында борчылыдыр. Әмма минемчә риваятта тагын да тирәнрәк мәгънә ята. Чөнки хәтта Бог бер телегенә өстен күрмәгән. Бу әлбәттә риваят кенә. Әдрешен әйткәндә, кай вакытта без үзебез дә игътибарсызрак, безгә бераз батыррак булырга кирәк. Чөнки шигүнинең дә шиге булырга тиеш. Рахмат, ихтибарыңызға. Рахмат. Сөзіне депутат.